Биыл 18-ші рет Көкшетау, Ақмола өңіріне танымал бокс бапкерлері Амангелді Балтабаев, Оразғали Ақанов, Сағындай Жаманкөзев және Қуанышбек Ажығұловты еске алуға арналған турнир өтті. Шаршы алаңда кіші жасөспірім боксшылар өнер көрсетіп, күштілері жүлдегер және жеңімпаз атанды. Бірнеше күнге созылған балғын боксшылар турнирі спорттың осынау қиында қызықты түрінің бұқаралық сипат алып келе жатқандығын байқатты. Әсіресе финалдағы кездесулер өте тартысты болды. Соңғы жылдары Ақмола облысында да балалар спорты, оның ішінде бокс мықтап дамып келе жатыр. Осы 11-12 жасар балғын боксшылардың болашағы зор дейді бапкерлер. Бапкерлерді еске алуға арналған осынау байрақты бәсекеге қол ұшын созып, Алматыдан Қуанышбек Ажығұловтың зайыбы Әлия арнайы келді. Ол жасөспірім боксшылардың қадамына қуана қол соқты. Жылда өтіп жатқан турнир биылда міне мәреге жетті. Ұйымдастырушыларға көп рахмет. Мысалы, Қуанышбектің соңынан ерген енді өзінің шәкірті болған Гайдар Сатанов осын басы қасында жүр. Осындай турнир жалғаса берсін әр уақытта. Елдегі боксқа деген қызығушылық арта берсін. Әр салмақ дәрежесінің мықтылары финалда қолғап түйістірді. Өте мықты болды, бірақ мен оны ордым. Себебі маған Гайда, мен тренерім раздергивать және оны поиграть айтты. Тағы да жарыстар бірақ бар. Мысалы область, мен оған дайындаламын. Негізгі мақсат кейінгі толқын ұрпаққа өнер боксын дамытуға зор үлес қосқан бапкерлерді таныстыру, сол сияқты балалар боксын дамыту. Биыл бұл турнирдің географиясы тіптен артты. 9 өңірден 200-ден астам кіші жасөспірімдер шаршы алаңға шығып бокстасты. Бапкерлерді еске алуға арналған турнирде жүлдегер және жеңімпаз болған боксшылар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Және облыстық құрама командаға үміткерлер іріктелді. Қалымбек Мұхамеджанов, Сәуір Ерекшерзиян, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат, спорт.